Егер түсіңде көпір көрсең, бұл өміріңнің бір белесінен екіншісіне өтуіңді, шешім қабылдау сәтін немесе адамдармен, ойлармен байланысты бейнелейді. Қираған көпір — жіберіп алған мүмкіндік, сенімсіздік немесе ішкі қорқыныштың белгісі. Күнді көрсең — жарық, қуаныш, үміт. Көлік — алға жылжу, өмір бағыты. Егер рөлді өзің ұстап отырсаң, бәрі сенің қолыңда екенін білдіреді. Көлеңке — белгісіздік, ішкі үрей. Күл — өткенге өкініш. Кітап — даналық пен жауап. Ашылмаған кітап — әлі шешім таппаған мәселе. Көз — бақылау, біреудің саған назар аударуы. Кілт — шешім мен мүмкіндік. Түсіңде кілт тапсаң, алдыңдағы тосқауылды жеңуге жақынсың. Лашық — қарапайым өмір, мұқтаждық, шынайылыққа бет бұру. Лимон — қышқыл дәм, өмірдің ащы сәттері, бірақ одан сабақ алу. Лауазым — басшылық, жауапкершілік, биіктікке ұмтылу, ішкі талаптар. Лагерь — уақытша тоқтау, тынығу немесе жаңа белеске дайындық. Лифт — көтерілу немесе төмен түсу. Жоғары шығу — табыс, төмен түсу — ішкі қорқыныш немесе сәтсіздік сезімі. Мектеп — өмірлік сабақтар, даму, ескі естеліктер. Мұғалім — бағыт алуға немесе біреуден кеңес, қолдау күту. Мұхит — шексіз сезімдер, рухани тереңдік, кейде белгісіздік. Мал — ірі қара, қой, береке, тіршілік. Қазақ дүниетанымында дәулет пен тұрақтылық. Маска — шынайы бетіңді жасыру, рөл ойнау, ішкі қайшылық. Мешіт — рухани тазалық, сенім, ішкі ізденіс. Молда — рухани ұстаз, ақыл немесе ескерту. Махаббат — жүрек үні, жан қалауы, мейірім мен жылулық. Мейрам — қуаныш, жеңіс, өмірдің жарқын сәттері. Мұз — ішкі тоқырау, суық сезімдер, эмоциялық салқындау.